Assalamu aleyküm, hürmetli magistratları. Adalet Teoriyası'nın limit yukarıları benden, bu tür leksiyamızın ataması, Yaman Çastır'ın 33-60 yıllarında Karabağ Alibet Tanımı deb ataladı. Bugün temalarda leksiya sabahlarından birisi, Karabağ Alibet Tanımı ölümü öz yüzünden payda bulundu. Adalet teoretiklerinin fikirleri boyunca siz bilirsiniz. Әдебиет туралы пікірлердің ең дәстүрлі ұшқындары әдебиеттің өзінде пайда болған. Сұрау туылуы мүмкін. 20-шы ғасырдың 30-шы жылдарында, 60-шы жылдарында қарпақ әдебиеттен бар ма еді деп. Әлбетте 20-шы ғасырдың 30-шы жылдарында әзірге бүгінгі біздің дәуіріміздегідей әдебиеттану ілімі шын мәнісінде сап мәнісіндегі әдебиеттану ілімі жоқ еді, бірақ пайда болу қалыптасу басшыларын өтіп жатыр еді. Қарпақ әдебиеттану ілімінің пайда болуынан бұрын оған жол салған, саға болған, кейбірі тілмәк қызметін атқарған қарпақ ауызекі әдебиетін үйренуден басталды, қарпақ фольклористикасы қателесе басталды. Енді жаңа айтып өттік, қарпақ әдеби теориялық көзқарастар дәстүрлі ұшқындары әдебиеттің өзінде пайда болды деп, бұл нәрсені ертедегі қарпақ ауызекі әдебиеті бойынша айтса болады. Қарпақ ауызекі әдебиетте, яғни фольклорында да сөздің қадірі, поэтикалық сөздің бағасы, шайырдың қадірі, оны дүреткен автордың көзқарастары бойынша, мәселен сөздің ұлы құдірет, ұлы күшке ие екендігі, әсіресе образды сөздің мағынасы бойынша қарпақ ауызекі әдебиетінде бар. Мәселен, сонда енді тау тасы жел бұзар, адамзат сөз бұзар. Сөз адамның бүйісі, аяз жеттен сөз сүйектен өтеді. Бұл мәселелерді енді сап әдеби теориялық көзқарастар емес, бірақ сөздің құдіретті күшке ие екендігі, бұның астарында мазмұнда үлкен, сондай бір мазмұнлар жатқанлығы белгілі. Бұл нәрселер мәселе Карлы классик шайырларының қосарында да көрінісі болады. Мәселен Құнқожада, Бердахта, Әжнезде бар. Мақтының құлы мағрипті алдыңды болжа, өлген соң аларсаң тіліңнен болжа. Қысқарт сөзді соры қайнаған күн қожа, өлген үші қоршыласыны кет елмен. Бұл күн қожамыды. Бұл сөз әләйден келді, келіп көңіліме жән болды, ішім тұсым бәрі болды, аңдың соң айтылған мен. Берда. Көңілім де қан бәрді әлем, сөзізім шығар дәм бәдәм, мәңа сөздің башқа иған, еш нәмірсе бәрән еқті. Әжінесі. Мен көріп отырғанымызды емеге күн қожаның өзінің қосығында, елімінің қосығында мақтың болу әм мағрипті алдыңды болжа, өлген соң аласаң тіліңнен болжа. Демек, бұл инсан тұрмысының мазмұны неден әбарат, өзі жасап тұрған орталықтың мағанасы қандай, келешекте қандай жағдайлар болғын, бұл бұндай жағдайларда инсанның өзінің қадірін қайтып бағалау керек. Неге уақытында сөздің қадірі болмағанмен, кейін уақыттың өтуімен сөздің қадірі болатынын, астарлы мазмұнның, астарлы образ сөйлеулердің мағынасы қадірі кейіннен бағаланатынын айталған. Енді Бердахтың бұл сөз әлейден келді, келіп көңілі жән болды, іштісін бәрі толды, аңдың соң айтылғанын шежіреді. Бұл көркем сөзді образ сөздің келуін шежіреген жасыл мазмұнын құдайдан келді, әлейден келді деп бағалаған. Демек, енді әжгізді көңілім бейқам дәрді әлем сөздерім шығар дәм бәдәм. Мәңе сөзден башқа иген, еш немесе бірен жоқ. Демек, Құдай Тағала маған сөз берді, тіл берді. Мен байлығым барлық, менің патшалығым барлық салтанатым сөздер тілді деді. Демек, бұл нәрсені біз аңлаймыз, бағана айтып өтірдік. Әдебиет туралы теориялық пікірлер дәстүрлі әдебиеттің өзінде пайда болды деп. Оның үш шайырдан бұрын біз қарпақ нақыл мақалаларын дыққа да аударып, солардың өзінде де мәселе жаңағыдай бұл сөздің қадірі қымты пікірлер. Әдебиет туралы, әдебиеттің мағынасын аңлату, көркем сөздің күшін халыққа, кеңмасыға түсіндіру туралы пікірлер жатып. Біз мысалалар алған Құнқожа, Бердахт, Әжнездің қосықтарында да әдебиетті түсіндіру, әдебиеттің хақиқи, көркем сөздің хақиқи мағынасы неде екенін білдіруге ұмтылулар сеземіз. Бірақ олар сап бағана және қайталап айтамыз, бағана айтып өттік, бұның алдында сап ілми теориялық пікірлер көзқарасы болмағанмен әдебиетті түсіндіруге ұмтылулар сезіледі. Енді біз білеміз, 20-шы ғасырдың
20. yıllarında destekli bir şehrinde olma dünyanın köl bir bölümünde Евразияда деп айтамыз болса, мысалы, Россияда дейміз, Орал Азияда көп саяси, тарихи бүгін өзгерістер болды, алғашқылар болсаң, тәсір бізде болды. Неге демек 20-20 асырдың 20-30 жылдарында қарапақ басма сөзі пайда болды. Әдебиеттің әртүрлі түрлері, жанрлары пайда болып, қайтпесе романның жолына түсе басылады. Енді қарапақ әдебиеттану арасында да бұл дәуірде Paravoy'dan kalp ayında tanışıyor da bırak payda bol kalplesi basışlarının özünün basışlarının öttü de baysak boladı. Yine deste bu biz aytuğumuz mümkün kalplesliğimiz Karapak Edebiyatı'nın payda boluna kalplesiyle Karapak Avzika Edebiyatı'nın ürünün tikar boldu, sağa oldu aysak boladı. Bundan 300 yıllar burun, 1740-41 yılları Муравинин Гладиш деген адамдар Россия үкіметінің арнаулы тапсырмасымен Қиуа қандығына сапарға шығады. Сол сапарға шыққанда бұны 300 жылға шамасы бұрын болған оқиғалар келеді. Сол келген сапарында қарабақтардың арасында болып, олардың тұрмыс тәрізін, этнографиясын үйренеді, халық ауыз екі әдебиетін жазып алады. Осы жазып алынған материалдар 1821 жылы 100 жыл өткеннен кейін Ханихип деген адам тарапынан басқа тайланып шығарылады. Гладиш пен Муравиннің 1740-1741 жылдардағы орыс деген Киваға шейін саяхаты әм қайтуы деген міндеті жарияланды. Бұның өзі демек Карлфак фолклорына қызығу, оны үйренуге қызығудың басамы болады. Демек бұл Қарпақ фольклористикасы ауызекі әдебиеттану ілімі өз өзімен пайда болған жоқ. Демек оны материалдар жинаудан басылады. Сөз өтіп отырған дәуірде, яғни 1723 жылы Рышков деген адамы орыс алымы қарпақтар арасына келіп әңгіме аңыздарды, әңгімелерді ертегілерді жазып алады. 1729 жылы Сочинение переводы деген журналда август айында осы аңыз әңгімелер ертегілерді жариялады. Бұлардың әңгімесін басып шығару істердің басамы ғой. Ол дәуірде қарпақтардың арасында бұндай жағдайлар жоқ. Түсінікті, заманның жағдайы, социалдық тұрмысы басқаша. Біздің халқымыздың ол дәуірде яғни көшпелі тұрмыс тәрізін басымдықтан өткерген. Сонда бұл енді 1700 жылдардағы уақиғаларды айтып отырмыз. Ол енді 18-ші әсірлер, енді 19-ші әсірлерде қарпақ әдебиетіне қызығу, оны жинау, баспадан шығару істеріне 19-ші әсірлерде басылды. Мәселен, Қазақ алғаны Шоқан Уәлихан 1877 жылы Түркістан адалаларында, Сырдария жағалаларында, Қоқаннан Бұқара атырапларында жасап отырған қарабақтардың арасына барып, бұл жерден де қарабақтар туралы, қарабақтардың тұрмысы туралы материалдар жинады, аңыз әңгімелер жазып алады, көп мұқтарда қосылар жазып алады. Қарабақтар сахрадағы бірінші бүлбүлдер деп пікір айтып жүрген Шоқан Уәлихан бұл 1877 жылы басталған. Демек қара бұны 300 жыл бұрын 200 жылдар бұрын қарпақ әдебиетіне қызығу, оны жинау, баспадан шығару істеріне қызығу басталған екен. Сондай белгілі орыс ілімпазы Каразин 1875 жылы Древняя и Новая Россия деген журналда Шымбай қаласында бір кемпірдің айтып беруімен жазып алынған қарпақ халық ауыз екі әдебиетларын бастырып шығарады. Олардың арасында Хаяллар ақтың парчалардың етіп деген аңыздың бар екенін білесіздер. Сол 1875 жылы Риза Кулы Мырза деген алыман Амудария облысының қысқаша очеркі деген ондай 1876 жылы шыққан Березиннің түркі хрестоматиясы 1891 жылы шыққан Астрологтың Түркістан үлкесі түзем халқыларының нақыл мақалалар кітаптарында 1889 жылы Научное обозрение журналында Россия фотографтарынан қарапақ халықтың бірқатар ауыз екі әдебиет үлгілері жарияланады. Қараңдар, бұл қарапақ ауыз екі әдебиетін жинауға сол Россия халқының сондай алтын бойы елушілер қызыққан. 1885 жылы Радл лирикалық эпикалық характерге ие болған қырғыз поэзиясы үлгілері 1886 жылы түрік халық қосылары үлгілері деп аталған мінетлер бастап шығарады. Бұнда да бұл мінетлерде де қарапақ ауыз екі әдебиетіне тиісті баз бір ішінде бірқатар шығармалары үлгілері жарияланған кіргізілген. Бас шығару ісіне қандай сол екі әсер дауамында аз да болса сол диққат аударылған. Бұл жаңағы кімнің біздің және бір айтып өтетін дәрегіміз
1902 жылы, яғни 20-ші әсірдің басындарында Әбубәкір Дибай Ташкентте Түркті жырау Жемірат Бекмағұлынан Алпамыс дастанын бір достар қалып жаздырып алады. Оны шығарып әрекет қалам шығарады. Бұл өзі орысша аудармалаған деген бізде мағлұматлар бар. Мен қарпық ауызға деген жүрек қызыққан. Сол бұдан кейін 1903 жылы Беляев келеді, мәселен, олар сондай бір көп қана материалдар жинайды қарпықтардың арасынан. Қоңыраттан, Нөкістен, Шымбайдан дегенде қобыланды жазып алды. Шешіңіз ханның тура шежіре бойынша мағлұматлар алады. Ашхабадта қобыланды басып шығарады 1917 жылы. Bundan kere 20-ci 23-cü illərdə 20-ci əsrdə məsələn Baskarqı, Mal, Sakalov tapsıb Jan Kulak kəlib bu gün cümsə isildi. Yəni bu bu illərdə bu Qarpaq Wars Olimpazları Qarpaq folklor siyasının tikarın salı ölüs kostu onların minnetleri pükürlə bilgünün bahalı deyip belirli folklorist, Eloyun Doktor Tavla Maksetim aytıp özünün minnetlerini yazıp ötken. Demek bu öz özüne boğun yok. Bu Qarpaq ədəbiyyatının öleminin sonday kalplesiğine payda bulunan kalplesiğine sonra Qarpaq folklorun üyünün tigarkı bir basış hizmeti atkak edip ayda alağımız. Yani bu Qarpaq auzika ədəbiyyatı, Qarpaq jazba ədəbiyyatı degende biz düşünüyoruz. Qarpaq jazba ədəbiyyatı degende biz dəsir klasik şairlerimiz Tutkun Koca, Berdak Ajniyaz, Gödüşler, Basanat degen derekler var. Yani ол енді поэзия, өз алдына әдебиеттің түрі, бірақ 30 жылдардан кейін, 20-ші ғасырдың 20-30 жылдардан кейін үлкен саяси өзгерістерге байланысты сондай қарбы басып жүріп қалды десті. Ондай тек қана поэзия емес, прозалық жанрлардың дүние келе басылады. Бұл жерде біз жаңа айтып өтуіміз керек, сол Қарпақ фольклористерін даярлады. Қалымбай Қалайымбетовтың, Ауыржан Ақтылардың Бұл Қарпақ фольклористерінің ауызекі әдебиетін үйренуші алымдардың бір топ әулиелердің өсіп жетілсінде әлбетте орыс әдебиетшілерінің өз орыс ілімпаздарының үлкен қызметі болды. Енді сол 1930-60 жылдарда әсіресе сол 50-ші жылдарға шейін үлкен тек қана шығармалардан саяси қателерді іздеу болмаса тек саяси шығармаларды коммунистік партияны болмаса колхоздасу дәуірін кеңес үкіметінің саясатын насихаттаушы шығармаларды ғана бірінші орынға қою көркем шығарма көрген құнына онша қарамау жағдайлар ұшырасты бұны әмен білеміз енді Қарпақ әдебиеттану өлімінің ең тикарғы тұрмысындағы үлкен тарихи уақиға 1929 жылы болды бұл 1929 жылы Өзбекстан Республикасы Әлімдер Академиясының Қарпақстан филиалы ашылды. Әне бұл үлкен тарихи уақиға болды. Сөйтіп филиал ашылып, бұл жерде Нәжім Дәуқараев атындағы тарих һәм әдебиеттану ілімі зерттеу институты шөкен министрлігі өз жұмысы басланды. Бұл рәсми түрде болды. Демек осы уақытқа шейін енді поэзиялық шығармалар туралы көп қана мақалалар жазылды. Енді олар шын мәзіне, сап мәзінге таза ілімі міндеттер болмағанымен, бірақ бір Қарпақ әдебиетінің арауы жану тәсір етті. Міне Қарпақ жазба әдебиетін үйрену мына институттың ашылу бастаманың өз күшінде һәм көп қана ілімі кадрлар өсіп жетілісті. Бұл дәуірде сол осы ашылған жылдардан бастап ұлына сол дәуірдегі жасап жатқан шайырлардың классик шайырлардың дүрдүршілігін үйрену, олардың өмір жолын үйрену һәм сол 20-ші ғасырдың 30-шы, 60-шы жылдары жасап дүрдүршілікпен шұғылданып отырған шайырлардың шығармаларын үйрену, бұған олар арнаулы түрде ілімі темалар алып, кандидаттық докторлық жұмыстар алып, осы жұмыстар басталды. Бұл дәуірлерде Қарпақ әдебиеттану ілімінің пайда болуына қалыптасуы һәм сол дәуірлерде белгілі болған шайырлар, жазушылар да үлес қосты. Мәселен, сол дәуірде Асан Бегенов бар, мәселен, Қасым Әуезов бар. Һәм басқалар өздерін Жолмаз Аймырзаевлар, Қожабек Сейітов болар әртүрлі мақалалармен қатынасып, бірақ бұл дәуірлерде мақалалардың көпшілігінде негізсіз көзқарастар пайда болды. Біреудің жаңағыдай біреуден өкпелеген болса, біреуге генерал болған болса, өш алу мағынасында саяси қате істеуге
Kati izlerge oruluşlar bayatın bu. Basın boldı. Mesela bir gün gözü sol dağılırdı. Karabay Yerman Kisiyatı kaydı. Majitifler de jüler ülken sınğa aldı. Mesela Fazıltılar sınğa aldı. Mesela Kün Kocağını Sultan Murat Alayar Sultan Murat Bekurat diken edebiyatçı. Sonunda Karabak edebiyatı Sultan Kün Kocağın dağırındığı bir şairler. Mektebi Kün Kocağının etrafında boldı. Klasik edildi. Jüler bir tarafının bağlı olunca hoca bir sivildir. Bir yazıcı hem şair, sonunda bir belirli şairlerden biri. Bu Kün Kocağını olma onun kemşilden tavarı etkiden bu klasik emeğesi. Bu da kurduğum tümen şarmaları gibi makalarının katnastı. Bir tarafı basım oldu. Mesela Jol Mirza, Ay Mirza bir tarafı makalarına uğrunurlar oldu. Mesela Turgut, Najimper'in makaları oldu. Mesela Kolebi Sikli makalar oldu. Yani bunlar bir tarafı makalarına uğrarsa mesela. Bazı bir katlar ünfazlar sınırda da aldı mesela. Sınırda öyledi. Mesela Jol Mirza, bunlar sınırda makalar oldu. Aslında bilgim de sınırda aldı. Mesela Jol Mirza, Ay Mirza yapmadı. Aslında bilgim de verdi. Sonra bir vaxtlar forma kovalar uçurduğum oldu. Маяковский салыстырулар, атты сол қарпа поэзиясына революция жасады деген көтермелер болды, ешқана теория алып жатқан дәлелден берген көтермелер болды. Бұл сынға алғанда да жүрі жерге ұрып жіберу шілтілер, көптеп ұшасты мақтағанда да жер көтермелеп жіберу басым болды деген. Бұл әмесін қарпа әдебиеттану өліміне бір ақиқи қанегелердің пайда болмағандығының дерегі еді. Бұлар мұны табиғи түрде осындай болу керек еді. Себебі ол оқылар бізде ілми мектептер жолға түскенге жоқ еді. Бірақ жаңағыдай бізде өзіміздің қарымтасынан 29 жылы институттың ашылуына байланысты арнаулы шайлардың көрітушілігі фолклор халық ауыз екі әдебиетін арнаулы темалық зерттеулер пайда болды. Нәтижесінде бұл қарымта әдебиеттану пайда болу қатесі жолын басады. Ілім кандидаттылар шыға басылады мәселен. Сені фолклордан қалай еңбеді, қалды мақсеттер жұмыс істеген болса, мәселен Науыр Жапақ, бұлар Сырайжин Ахмет, бұлар Исмаил Сағитов, Марат Нұрмұхамед, Кешемұрат Есімұрат, бұл жерде көп осы дәуірлерді темалар алып, сондай бір жұмыстар істеді. Тек шайырдың өмірі дүрісушілігімен шегелеп қалған жоқ. Лирикалық жанрларды, олардың қос құрылысы, қос формасы, лирикалық жанрдың вазифасы, синетикалық, көркем, поэтикалық ахметіне барып түсіп, ақиқи мәселеге теориялық бағалаулар беруге ұмтылулар басланды. Демек, бір 20-шы ғасырдың сол 30-шы, 60-шы жылдарында шеген әсе ақырлықпен бірден болмағанмен сол қарықпақ біздің әзіргі бүгінгі арауы жанған қарықпақ әдебиеттану ілімінің пайда болуына қатысуына тигер салына басады. Осы дәуірлерде мәселен соны айтуымыз керек Марат Нұрмұхамед пен Сырайжан Ахметов қарақпақ поэзиясының арауы жануының жолын үйренуге айрықша үлес қосты. Олардың сондай мазмұнлы дәлелді әр әрі текірлеген мақалылары, үлкен жиналыстар шығы сөйбелдері, ілімі мінетлері бұл қарпақ әдебиеттануының жақсы жолға түсіп кеткенінің айқын дәлелдері. Әм осы жылдарда біздің әміміз білетін сүйікті шайырымыз Әбірайым Мүсіровті өзінің мақаламен қатасып тұрды. Аппаз дағылып дөрілтіші бойынша ұлыма басқа сонда өзінің заманы шайлардың шығармаларында жескенділігі әйін кемшілігі туралы мақалалары, әлмей мақалалары көпшіктің дақатында болдан үлкен үрмет ететін көзқарастарды жеңіп алды. Демек, бұл дәуірлер тек қана әліпаздар емес, өз дөрілтішіпен шығуланатын шайырлардың әрі жазушылардан өзі бұл осы процеске актив араласты. Шетте болған жоқ. Енді бұл дәуірлерде Сора Тулумпы не үшін қарақпақ прозасы хақында көлемді мақалалар жазылды ма, ілімі мінеттер жазылды ма деген сұрақтар туындаса ма?
Biz edebiyat degende bizim kalkımız tek poeziyanı düşüngün. Yeter yıllarda hem arasında da poeziyalı şarmalarda bahalau, onlarda jariyalau, onlarda analizdeu bir iş orunda tuttu. Bırak sol baskı sözünün, karıpak baskı sözünün payda bolu kalplesi arau jalanı baylanstı. Dünya edebiyatının, tuksun kalklar edebiyatının ürününe baylanstı, okuna baylanstı, arkada audarmalardın dünyaya kelimine baylanstı. Karapaklardın edebiyatta, Karapak edebiyatında proza janrının ürününü de jol çalına basardı. Bu meselenin versiyamızın kelesi 20. asır 60-80 yıllarda Karapak edebiyatının Rauzan'ın Badarlar dediğin arnavlı temada devam etmemiz mümkün.